Құрметті менің оқырмандарым, бүгінгі әңгімемнің тақырыбы бір кесе шайдың құны. Асқар есімді жігіт қалада жақсы қызмет істейтін. Күнделікті қарбалас тірлікпен ата-анасына хабарласуға да уақыт таппайтын. Бір күн анасы телефон шалып, балам жағдайың қалай, дауысыңды естісем деп едім. Анашым, қазір жұмысым көп, кейін сөйлесейікші деп асығыс тұтқаны қоя салды. Арада бірнеше апта өтті. Бір күні көршісі хабарласып, балақай, анаң сені сағынып жүр, уақытың болса келіп кетсеңші деді. Асқар бәрін тастап ауылға асықты. Үйге кірсе, анасы баяғыдай күлімдеп қарсы алды. Дастарханға бір кесе ыстық шай қойып, балам, мен сенің ақшаңды емес, уақытыңды сағындым. Сенің осы дастарханда отырып, қалайсың анашым деген бір ауыз сөзі маған бүкіл дүниеден қымбат деді. Сол сәтте Асқардың жүрегі шым ете қалды. Ол қаншама уақыт ата-анасының мейірімін бағаламай жүргенін түсінді. Сол күннен бастап ол күн сайын ата-анасына хабарласып, мүмкіндігі болса жиі барып тұрды. Себебі ол өмірдің ең үлкен байлығы ақша емес, ата-ананың батасы екенін ұқты. Өмірдің қарбаласында ең жақын жандарыңызды ұмытып кетпеңіздер. Ата-ана мәңгі қасыңызда болмайды. Бүгін ақ телефон шалып, халын сұраңыз. Ертең кеш болуы мүмкін. Егер бұл әңгіме жүрегіңізге әсер етсе, жақындарыңызбен бөлісіңіз. Жақсылық көбейсін, ата-анамыз аман болсын.